Здравствуйте. Терроризм – одна из главных угроз безопасности. Қайырлы күн. Терроризм – адамға төнетін басты қауіп-қатерлердің бірі. Соңғы жылдары террорлық әрекеттер жиілеп кетті. Қатыгездік көбейді. Нәтижесінде бейгүнә адамдар, ана мен бала және қарттар зардап шегуде. Террористер үшін адам өмірі түк емес. Террористическая угроза. Террористік қауіп-қатер амалсыздан көндігетін күнделікті өмір шындығы, және оған әрдайым дайын жүру керек. Надо быть всегда готовым. Телефон террористердің мекемеге бомба қойылғандығы адамдарды тұтқынға алу сияқты небір қылмыстық істерін хабарлап отыратын байланыс құралы. Оны кейде телефон бұзақылары да өз кәдесіне жаратып жатады. Теракты қауіпі туралы ақпарат алған кез келген адам эмоцияға беріледі, немесе өзін сақтауға кіріседі. Мұндай кезде адам көбіне дұрыс шешім қабылдамай дүрліге бастайды. Мұның соңы келеңсіздіктерге әкеп соқтырады. При получении угрозы совершения террористического акта по телефону. Лаңкестік жайлы қауіп-қатер төніп тұрғандығы туралы мәлімет телефон арқылы келсе, анонимен тығыз байланыс орнатуға тырысыңыз. Тұтқаны көтерген адам аты жөнін, қызметін айтып, қоңырау шалған адамды сабырға шақыру керек. Анонимге қойған талаптарыңыз орындалады, тек бұл қадамға бармаңыз деп түсіндірген жөн. Осылайша оның қойған талаптарын есте сақтап, сөйлеу мәнеріне де мән беріңіз. Сөйлеген сөзі, дикциясы арқылы оның жасын, интеллектуалдық ерекшеліктерін анықтауға болады. Сез көрсетіп тұрған анонимнің қайта қоңырау шалуын өтініңіз. Егер телефоныңызда нөмірін анықтайтын функция болмаса, немесе істен шыққан тұтқаны баспаңыз. Оны үстел үстіне қойып, көрші кабинетке барып, телефон станциясына хабарласып, анонимнің қай нөмірден хабарласып тұрғандығын анықтауды тырысыңыз. Телефон станциясы сізге міндетті түрде нөмірді анықтап, оның қай жақтан звондап тұрғанын біліп береді. Қауіп төнген кезде нысан басшылары, қызметкерлері ғимаратты тез уақытта тастап шығу және қауіпсіздікті қамтамасыз етуді, құқық қорғау қызметкерлері мен арнайы мамандарды күтіп алу жөнінде тапсырма беруі тиіс. Заметив взрывоопасный предмет, самодельный. Жарылғыш затты байқасаңыз, өз бетіңізше оған жақындамаңыз, және өзге адамдарға да жол бермеңіз. Бірден полиция қызметкерлеріне хабарлап, қауіпті жағдайды айтыңыз. Прикасаться к опасному предмету и обеззараживать его. Если мы обнаружили подозрительный пакет. Адамдар немқұрайлы болмаса екен, көшеде, үйде немесе көлікте күдікті сөмке, дорба, не болмаса пакетті, немесе басқа да заттарды байқап қалсаңыз, дереу полицияға хабарласыңыз. Мәселен, пәтеріңіздің кіре берісінде бір қорап, немесе сөмке жатыр делік. Дереу көршілеріңізден ұмыт қалдырған жоқсыз ба деп сұраңыз. Яғни, заттың иесі табылмаса, полицияға телефон шалып, күдікті зат жатқан мекенжайды айтыңыз. Күдікті заттарға қорап, чемодан, сөмке және тағы басқалар жатады. Жарылғыш зат сағаттық механизммен жұмыс жасайтындықтан, онда сымдар, электр желілері болуы әбден мүмкін. Қолдан жасалынған жарылғыш заттар жасырын түрі мүмкін. Ойыншық қорапша ішіне салып та жібереді. Орамға сәндеп жапсырылған түрлері де кездеседі. Егер азаматтарымыз осындай заттарға қырағылық танытса, кез келген апаттың алдын алуға болады. Көлікте жай жатқан сөмкені көрсеңіз, дереу жүргізушіні құлағдар етіңіз. Олар диспетчерлерге хабарласып, құқық қорғау қызметкерлерін шақырылады. Сондай-ақ азаматтарымызға айтарымыз, күдікті заттарды көздеріңіз шалып қалса, оған жақындамаңыз. Тиісуге, жылжытуға және лақтыруға болмайды. Өйткені ол жарылғыш зат болуы ықтимал. Беймәлім заттың қасында тұрып, ұялы телефонмен сөйлеспеген абзал. Тіпті сіз жарылғыш затпен бұрын жұмыс істемеген маман болсаңыз да, қарап көрем немесе тексерем деп жақындамаңыз. Бұл арнайы қызметкерлердің жұмысы. Специальные службы правоохранительных и специальных органов, взрывотехнические группы. Это профессионал, который каждый день имеет с этим дело. Жұмыс орнында кеңселерде де түрлі оқиғалар болады. Күдікті заттар да жатуы мүмкін. Егер сіз кабинетте, дәлізде, кеңседе белгісіз затты байқап қалсаңыз, жұмыс орныңыздағы қауіпсіздік қызметіне дереу ескертіңіз. Ары қарай басшылық бекіткен ережеге сәйкес іс-қимылдар жасайды. Мұндай жағдайда әдетте электр құралдары ажыратылып, адамдарды құтқару шаралары атқарылады. Егер үйде болсаңыз, бірінші кезекте су, жарық, газды өшіріңіз. Қажетті құжаттарды алып, эвакуация орнына бару керек. Иногда было недопонимание со стороны сотрудников офисов или. Кейде үй тұрғындары, кеңсе қызметкерлері біздің құтқару қимылдарымызды түсінбей жатады. Жұмысқа кедергі келтірдің деп ренжетіндері тағы бар. Қайғылы жағдайдың алдын алу үшін адамдарды құтқарамыз. Осы орайда айтқымыз келіп отырғаны, азаматтар құқық қорғау органдары қызметкерлерінің іс-әрекеттеріне түсіністікпен қараса деген тілегіміз бар. Люди относились с пониманием к требованиям сотрудников правоохранительных органов по эвакуации.
бір немесе бірнеше адамдардың ел тыныштығы мен қауіпсіздігіне нұқсан келтіретін іс-әрекеттерді де ұйымдастыруы терроризм деп аталады. Ел ішінде дүрбелең тудыру үшін жасалатын қастандық әрекет, халыққа төнген қауіп. Терроризм өзінің барлық түрлерімен, ауқымдылығы және қарқындылығымен, зұлымдығы және қанішерлігімен бүгінгі заманда ең өткір мәселеге айналды. Терроризм соңы адамдардың жаппай қырылуына кеп соқтырады. Рухани, мәдени, материалдық құндылықтар жойылады. Лаңкестік түрлі әлеуметтік топтар мен ұлт пен ұлыстар арасында кикілжіңді тудырады. Если взяли человека в заложники, я просто хочу предупредить наших граждан. Сізге терроршылар зиян келтірмесін, жарақаттамасын десеңіз, барынша сабырлы болыңыз. Өміріңіздегі қызықты кездерді ойлап, көңіл бөлмеуге тырысқан жөн. Өзіңізді кепілге алған адамдардың назарын өзіңізге аудармау үшін барынша байсалды болыңыз. Соның өзінде сізді ұстап алған адамдардың санын, олардың қойып жатқан талаптарын, бір-бірімен не туралы сөйлесіп жатыр, осының барлығын есте сақтау керек. Азаматтарды кез келген жағдайда сабыр сақтауға шақырам. Егер террористер адамды кепілге алса, оны міндетті түрде босатады. Сізді босату үшін арнайы штаб жұмыс істеп жатыр. Мұнда кезде азаматтарды құтқару үшін арнайы күшті құрылымдар мен қалалық жедел штаб жұмылдырылады. Сондықтан да байбалам салудың қажеті жоқ. Жаман айтпай жақсы жоқ. Егер кепілге алынсаңыз, есік терезелер мен террористерден алысырақ жерде тұрыңыз. Ең дұрысы жерде отырыңыз. Өйткені құтқару операциясы кезінде терезе сынып, әйнек сынықтары ұшуы мүмкін. Находиться подальше от окон, от дверей и от этих же самых террористов. Қауіпсіздік әр адамның өзіне байланысты. Полиция лаңкестік актілердің алдын алуы мүмкін, бірақ әрбір адамды жеке бақылау мүмкін емес. Бейғам жүрген сәтімізді террористер пайдаланып кету ықтимал. Көшеде, көлікте болсын, біз әрдайым ұқыпты және байқампаз болуымыз шарт. Есіңізде болсын, кез келген адамның төтенше жағдайлардың алдын алуына мүмкіндігі бар.